Көшенің қақ ортасында отырып сауда жасауға енді рұқсат жоқ. 1 тамыздан бастап талап күшейеді. Күні кеше жолдың ортасында сауда жасайтын кәсіпкерлерге ескерту жасау мақсатында рейд өтті. Қала әкімдігі кәсіпкерлерге жаңа орындар да әзірлеп қойған екен. Бірақ сол жерде сауда жасап нәпақасын тауып отырғандар бұл шешімге разы емес сияқты. Саудагерлердің бейберекет отырып сауда жасағанынан Чехов көшесінде ұзын сонар кептеліс пайда болады. Жағдайға байланысты осы күнге дейін қала жұртшылығынан толассыз шағым түскен. Осыған байланысты санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары мен полиция қызметкерлері рейд жүргізді. Согласно статье 505, то есть нарушение правил. Абаттандыру ережелерін бұзу бойынша 505-ші бапқа сәйкес біз қазірдің өзінде жұмыс жүргізіп жатырмыз. Бізде аумақты абаттандыру бойынша 2 айлық болды. Осы іс-шаралар аясында көптеген құқық бұзушылықтар анықталды. Белгіленбеген жерде сауда жасағандар үшін кәсіпкерлерге 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Жыл басынан бері осындай 600-ге жуық азаматқа хаттама толтырылыпты. Жолдың үстінде сауда жасау кезінде тазалық талаптары да сақталмайды. Бұл тауарлардың тез бұзылуына әкеп соғып, адам денсаулығына да қауіп төндіреді. Стихийная торговля, она представляет большую угрозу для населения, поскольку стихиялық сауда адам денсаулығына қауіп төндіреді. Көбінесе сауда нүктелерінде болатын өнімдер қауіпті. Себебі олар жарамдылығын растайтын құжаттарсыз, сақтау мерзімінсіз, шарттарынсыз сатылады. Яғни сүт өнімдері болсын, ет өнімдері болсын, белгілі бір сақтау шарттары болады. Ал бұл жерде өкінішке қарай шарттар мен талаптар сақталмайды. Нұргүл Кәкешеваның базарда сауда жасап отырғанына 23 жыл болыпты. Осы жерден анамызды тауып, бала шағамызды асырап отырмыз дейді. Күнімізді көріп отырмыз, біз қайда барамыз, иә. Мына анамына нелеріміз еш қайда кіре алмаймыз, иә. Кредитіміз бар, бала оқытып отырмыз. Енді кіргенде біз осы жерде тұратын шығармыз, мынаны бәрін кіргіземіз енді. Кәсіпкерлік бөлімі саудагерлерге арнайы сауда орындарын қарастырып қойған. Мамандардың сөзінше, ол жерге барған соң алғашқы 1-2 ай көлемінде саудагерлерге бұл орын тегін болады. Бірақ кейін заңға сәйкес жалға алған орын үшін қаражат төлейді. Полиция қызметкерлері Чехов көшесінің екі жағын аралап, саудагерлерге тауарларды жаяу жүргіншілер жолына шығаруға тыйым салынғанын хабарлады. Бұл жолы кәсібін дөңгелетіп отырған жандарға тек ескерту жасалды. Егер 1 тамыздан кейін жағдай өзгермесе, заңды бұзғандарға айыппұл салынады. Рустем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.